Армысы құрметті отандастар, бүгін 16 ақпан 2024 жыл, сағат Астана уақытымен 15:41-де жазып атқан бейне. Біз қазір эксперимент жасаймыз. Орал қаласы, неке Орал қаласында маған байланысқа шығып атыр Максим Нұрғалиев. Біз қазір мынау еліміздегі ес суасыздық деп нақты айтсам болады, е? Мынау жылу қамтамасыз ету бүкіл қалаларда, бүкіл аймақтарда қандай жаңағы ес суасыздық, жаңағы мисыздық енді жасалып жатқан дәлелдейміз, эксперимент жасаймыз. Неке? Ауа райы қандай қазір, Максим? Максим, салам алейкум. Уалейкум ассалам. Максим, белгілі, сен қай жердесің қазір? Мінекей, қайдасың? Не? Мен оның арасында локомотивіне күшіреніп тұрмын. О, тепа тұрасыз мен. Бүгін қай күні? Айтып шық өзің. Бүгін 16-сы ғой. 16-шы 02. Иә, февраль 16-шы. 2024. Мінекей, болды. Фиксация жасадық, иә. Ауа райы қандай қазір? Қазір ауа райы мына жерде қарасақ мына 13 градус салқын мен. 13 градус, иә. Мен жаңағы мінекі интернетке жаңа кіріп тұрмын. Иә, -17 деп тұр мінекі Оралда. Иә, мына күннің көзі, ана көлеңке алып барсам, көрсетті. Мақұл, иә. -17. Біз деген эксперимент жасаймыз қазір, достар, нені көрсеткіміз келеді? Қараңыздар, елімізде ахуал мынау жылумен қамтамасыз ету, ол Совет одағынан қалған система. Бір қала, мысалы Орал қаласы, Оралдың қаласында бір ТЭС тұрады. Теплоэлектр центра дейді. Сол жерде котелдер тұрады, орыстардың шіріген сасық. Я сол жерден жаңағы жылу жасатады да, жылтады, жылу ыстық суды қалаға құяды. Сөйтіп, мінекей мен көрсеткенім бар, мынау Орал қаласын біз талқыладық, Оралда ТЭС тұр, ол ТЭС-тен қалаға кіретін трубалар бар, 250 километр, міне. Сөйтіп, ол 250 километр, мен мысалы сол, түсіндіргім келеді сіздерге. Бұл дұрыс емес, бұл трубалар болмау керек, бұл негізінде орыстың технологиясын біз құртуымыз керек, айырылуымыз керек. Не себепті? Себебі біз мынау қала тұрғындары нені даланы жылытып жатсыздар. Мынау жылыватқан жаңағы жылу ТЭЦ жылытады да, ыстық сумен жаңағы батарея жылытады ғой. Соның 70% далаға кетіп жатыр. Біз қазір дәлелдейміз. Ал мінекей Максим, температура жаңа қанша дені көрсеткен? Минус далада. Далада айтамын, күннің көзінде 13-14 көрсетіп тұр ғой. Минус 13-14. Ал енді міне біз қазір 3 нені көрсетеміз көрсеткішті. Даланың температурасы. Сосын жаңағы мынау труба ашық жылу жаңағы несі жоқ, ешқандай қаптайтын не жылу ұстайтын. Мінекей. Екіншісі жылу ұстайтын бар. Ол қандай? Ол жылу ұстайтын бар, бұрын советтерден қалған, қозғалмаған 20 жыл тұр. Және де 4-ші несі көрсеткіш жылу ұстайтын жаңа жасаған құралдарды жақында істеген. Мінекей Қазақстанда. Сөйтіп мен көрсеткім келеді, дәлелдегім келеді. Жаңағы жылу ұстайтын бар Совет одағынан шіріп кеткен. Оның үстіне қазір біз қоямыз да жаңағы термометрді көрсетеміз, жылын ұстап тұрған жоқ. Және де бетінде істегендер, ремонт жасағандардың да ол жаңағы өзінің техникалық жаңағы өзінің аталған нелерін қызметінде атқармайды, жылын ұстамайды. Иә. Неден бастаймыз, Максим? Мына жерде тек қана не новый сосын мына ашық. Мына ашық жерді көрсетейін мен. Ашық жерде мінекей. Мен мына арада пәтерлер жоқ қойған да жылы болсын деп. Иә, иә. Осылай жоқ мына. Мына арада айтқанда 20 19 градус көрсетті. Көрсетші, жоқ, жақындақ көрсетсейші камераға тық. Мен көрмегенше. Жоқ, жақындат тағы да, тақында, жақындат камераға. Асықпа, былай, не, қозғалтпай, не десе сен... Көрді ба? Жоқ, жақындат. Мінекей, 18 градус көрсетіп тұрған сияқты. 18-19. Иә, жаңа, мынаға қойғанда... Үстіне қойсайшы, жоқ, үстіне қоя сал. Үстіне қой, сол камераны жақындат, солай, жаңа, күннің көзі көрінбесін. Тағы да, камераны кішкене бір күннің көзін көрінбесін. Плюс 18. Дұрыс па? Иә, иә. Міне, түсіп қараңыз, түсіп жатыр. Себебі бұл жаңағы мен айтқанмын. Қанша минут тұр ананың үстінде ол? Деді бір 10 минут тұр ғой. Міне, жаңағы мен айтқанмын, жаңағы эксперимент таза болсын деп, темірдің үстіне қой, темірді бір нәрсе мен жауып таста. Сөйтіп біз камераны жаңағы несін температурасын біліп жатырмыз. Иә. Енді алып тастаңдар, сөйтіп плюс 18, плюс 20 болып тұр ғой труба. Даланы жылытып жатыр. Иә. Ондай трубалар ашық, менің есебім бойынша 30%-ға дейін барады. Бір жерде 10, бір жерде 30%.
Ал енді неге барайық? Мынау түсініп тұрсың ғой Максим ойымды. Жылтылған жаңағы қапталған құрал бар. Ол Совет одағынан қалған. Мына қараңыз. Мына қалың етіп қапталған ғой мынекі, мына қалың. Соның өзі мына жауып қойдым үстінде. Оны докасет керек емес. Мына қараңыз. Су егіп жатыр мына да, мына. Мына красный тұр бізде, көрсетсе красный тұр мынекі. Көрсет. Так, мынекі. Так, мына жерде неше градус? 3 градус көрсетті маған, 3 градус. Асықпай, кім? Максим, асықпай, жаңағы анда жата берсін. Жоқ, көрсет бізге. Біз эксперимент жасап жатырмыз. Қой, жоқ, ана жерге қой. Иә, енді мынау жақындатты да біз көрейік, көзіміз жетсін. Көріп тұр ма? Жақындат тағы да камераны. Міне, плюс 3, достар. Қараңыздар, далада, міне, мынау жылумен қамтамасыз еткен мынау құралғы жабдықтар жаңағы мынау ішінде көрсетші ар жағында утеплитель бар анау стекловата. Стекловата. Міне, бұл бертінде жасаған мынау қазақтардың ісі, міне қазақстандық дейік, иә, мынау бертінде. Бұл ескі емес қой, Совет одағының емес қой, әлде Совет одағының командағы. Ау. Максим. Ау. Мына қара, мен тағы да саған түсіндірейін, сен менің ойымды түсін. Міне, мынау Совет одағынан қалған бір нелер бар. Бұлар 1950 жылы, 60 жылы, 70 жылы істелінген. Сол уақыттан қапталған құралдар бар. А болмаса, мысалы, сен 2019 жылдан бастап өзің бұл дабыл қағып отырсың, сен бір жерде жаңағы... Осы новый ғой бұл. Бұл жаңа. Қашан жасатқан бұны? Осы 2019 жасады ғой. Мінекей. 2019 жылы. Қазақ жыл утеплитель дейді, иә? Плюс 3 жасады. Плюс 3. Енді басқа несі бар ма жаңа айтқан? Осы сырдан қалғаны бар ма сырдан? Бар ма? Бала апа көрсетейін ба? Қараңыздар, біз деген қазір мінекей Максим жетті анау Совет одағынан қалған трубалардың үстіне. Сол жерге жаңа қойдық жаңа Максим. Мінекей 10 минут ұстады градусингте көрсетші қанекей. Қанша қазақша түсіндірейік енді. Мынау Совет одағынан қалған міне жылу ұстайтын жаңағы қапталғаны. Мына 3 градус жаңа 7 градус болды ғой алдан. Қапталған жоқ 7 градус болды. 7 градус. 7 градус болды мынау. Жаңағы утеплитель деп тұр ғой орыстардың жаңағы. Соны үстінен тексердік. 7 градус жылын ұстап тұр. Мына көрсетіп тұр. Ол не деген сөз? Анау жылу сақтайтын жаңағы не дейді? Минвата мынау темір қаптаған өз функциясын атқармай жатыр. Даланы жылытып жатырмыз. Міне, бұл экспериментті әдейі жасап жатырмыз, достар. Біз халық түсіну керек. Мына жүйе жылумен қамтамасыз ету, иә, біздің елімізде. Мына біз қазір Орал қаласын көрсетіп жатырмыз ғой. Иә, мінекі Максимге мында бір рахмет. Иә, біз эксперимент жасап көрсетіп жатырмыз. Орал қаласында мынау ТЭЦ-тен қаланың ішіне 250 километр труба тартылған осындай. Иә, көбісі жердің үстінде, ол мінекі осындай жылу сақтайтын деп жасаған құралдарын Совет одағынан жасаған бетте, проект жасаған өзінде бұл өз функциясын атқара алмайды. Ал уақыт өткеннен кейін бұлар өздері тозат жаңағы ішінде минвата бар ма? Минватаның өзі несі жасайтын мерзімі 50 жыл дейді бұлардың көрсететін фирмалар. 50 жыл болмайды, 30 жыл ары кетсе. Ал бұл 15-20 жылдан кейін бұл өзі функциясынан айырылады да жаңағы үгітіліп қалады, құрғақ болып қалады да сөйтіп жылуын тіпті ұстамайды. Біз жаңа көрсеттік. Темірдің турбаның үстінде ашық, иә, ондай бір менің есебім бойынша 30%-ға дейін барады. Ал қалған 70%-ның түрі мынау қапталған болса да жылын ұстамай тұр. Мінекей осыны біз сіздерге көрсетіп жеткізгіміз келеді. Дабыл қағып жатқан бұл мәселенің шешуі ол, мінекей біз айтып жатырмыз, халық таңдау партия, біз бұл мәселені шешеміз. Қалай? 5-7 жылдың ішінде біз мынау орыстардан қалған жаңағы мұрағат осындай орталық жылу қамтамасыз ететін не дейді жаңағы құрал дейді жаңағы ТЭЦ дейді, иә, одан айырылуымыз керек та локаль жасауымыз керек. Мысалы бір квартал болса бір 5-6 үй ортасына котельня қойып кішкентай шағын газбен істейтін, сосын 500 метрге дейін былай трубалар тартып оны жаңағы жылуын ұстайтындай құралдарын мына советтікі 10 сантиметр болса 20 сантиметрге дейін қаптау керек, иә, ол бір жаңағы ауыстыру керек. Сөйтіп бүкіл қалаларды микрорайонмен жаңағы осындай котельниямен қамтамасыз етіп түбі ТЭЦ-тен ағытып тастау керек мынау шірік трубалардан, иә. Екінші вариант, үйдің өзіне жаңағы жай су ғана келеді, ал мынау котелдарды әр пәтердің ішіне балконға газбен жұмыс жасайтын котел қою керек, иә. Бұл тіпті жақсы, бұл жақсы үнемдейді.
Adam özü kança jılı ustau керек болат, қоят градустықпен. Біреуге 19 градус жетеді, біреуге 26 керек. Иә. Ол өзінің қанша шығымданады, соны ғана төлейді. Және де ешқандай труба шығым болмайды. Иә, салқын су келеді де, сосын сол салқын суды өзі жылытады да болды. Мақұл, Максим өзінің қосатын сөзің болса, иә, мінекі саған рахмет. Иә. Еще ереке мен арадым. Машып етеме, көшесіп тұрғандар күлші. Сосын, біраз су құйды, ладно. Мына Nasıl kit oturuyor zannam da işte kovana karşı kovana yitiriyor ben nasıl var o işte bana plita var da zıttı mı bana plita var da zıttı mı cilt zıttı mı ben ya mosti kola da değil ya dersi buldum oldu mu dersi etti ya sosun işte ha ayten bana tip altrasında başka kiri gibi mi geldi et onda hangi mi rabuçta mı sit işte bana cilt vasta şirvet kontrolör var bu da ostrova da mı cilt vasta etti tam kolu cilt vasta hangi mi niye var bu da sana bunu bana şimdi diyeyim bana tamına Арғаты кетіп қалды ғой, ана көшке бәрі жидіңа жегіп кеткен көшеді. Неге? Өткенде жыл кетіп жатыр. Сұмты ғой. Қысқасы мына жерде система дейтін вообще қажет жоқ система ғой, дұрыс. Мына қараңыз. Еуропадағыдай жылту керек қой. Қараңыздар. Міне, Максим мінекі болған Нобель премиясын беру керек негізі қазақтың. Мынау мәселені қараңыздар. Біз мынау трубалар орыстың шірік. Иә, далан жылытып жатырмыз. Иә? 70%, 80% жылы жаңағы далан жылытып жатырмыз. Ал енді қараңыздар. Екінші мәселе, мына биліктегілер, бұлар жаңағы мен билік сөйлеп отырмын ғой, коррупция. Олар үшін коррупция емес. Коррупция олар үшін мүмкіндік, возможность дейді. Сөйтіп олар жаңағы мынадай жиын көреді де, ойбай мына жерде тозып қалыпты, жөндейік дейді. Келеді де, мына орыстың сасық боқтығын қайтадан сол жамайтын нетеді де, миллиардтап жейді. Миллиардтап. Сөйтіп мына кім Максим сияқты белсенділер дабыл қақса, ол мәселені шешуге алып бармайды. Мәселені шықтыруға алып барады. Иә. Ол сол жаңағы жамайды да қайтадан сол баяғы 1930 жылдың технологиясын олар жамап қазақша істейді де, анау орыстардың жасаған жұмыстарын советтердің 70% істейді, 40% жамап нетіп сапасы жоқ. Ал мәселе шешілмейді. Сен сол бәрібір 70%, 80% далан жылып тұрасың. Ал мынау жаңағы жамап сипағанға қолдары алтынға шабысып қалады. Алтын килограмм, килограмм. Иә, миллиардтап. Мінекі бұлар қазір Орал мәселесін қалан, біз көрсеттім ғой мен жаңағы мәслихаттың төрағасы шығып, иә, мына жерде мәселе туып қалды, біз қазір шешеміз дейді. Бюджетте ақша жоқ дейді, республикалық бюджет бізге беріп жатыр дейді. Республикалық бюджеттен миллиардтап долларды береді, мынаны жөндеуге деп. Иә. Миллиардтап. Мысалы 2 миллиард доллар берсе, мынаны жамауға оларға кетеді әргесі 10 миллион доллар. Қалғанын жымқырады. Міне, неде жатыр мәселе. Достар. Сондықтан мен бір сізге бір саланы көрсетіп тұрмын. Жылумен қамтамасыз ету мәселесі. Ал ол бір, мінекі ТЭЦ дейді, ол ТЭЦ салу, ол бір ішінде шығып жатыр мәселе. Қазір Ресейден 3 ТЭЦ саламыз дейді. Семей, Өскемен, тағы да бір қалаға 1 миллиард доллардан. Біріншіден ол 1 миллиард тұрмайды, әрі кетсе 10 миллион доллар тұрады, 20 миллион доллар, бірақ олар ақшаны жымқырады. Екінші, мынау бұл бөлек тақырып, мынау теплосети дейді, трубалар 250 километр, иә. Оны қазір жөндейміз деп бюджеттен миллиардтар алады. Мінекі. Ол жаңағы кім Максим дұрыс айтып жатыр, бұны жұмыс жасатып, аузын толтырып біз жұмыс жасап жатырмыз деп бірнеше мың теплотецтің адамдары, акимат бар, анау бар, шыбырып жүреді дейші. Олардың жаңағы монополист, олар өзінің шоттарын қояды. Мысалы, 250 километрде біз шығын жасадық осынша дейді. Миллиардта. Он бізге төлендір дейді. Халық соны төлейді. Халық былай ғой, халық бәрін төлемейді. Бұл жаңағы дотация деп, бұлар тағы да бюджеттен ақша алады. Сөйтіп бюджетпен жабады. Аңқау халық ойлайды. Иә, жақсы. Ержан, сен неге бір жерін жыртып жатсың? Мен қалтамнан төлеп отқан 5000 әрігесе 7000 теңге. Ол сен жаңағы айтып отқан 70% жаңағы дала кетіп отқан мен төлеп отқан жоқпын деп ойлайсыңдар. Қателесесіңдер. Бюджеттегі ақша ол біздің халықтың ақшамыз. Иә. Халық мен шайып тастаған, халық байланыс жасамайды. Причинно-следственная связь дейді. Иә. Мына себептің жаңағы оның болған нәтижесінен шығара алмайды. Мен қалтамнан төлеп отқан жоқпын дейді. Бюджет көмектесіп жатыр ғой дейді Тоқаев. Сөйтіп Астана, Павлодар, Өскемен, Қостанайдың барлығы бюджеттен ақша сұрайды. Бізде мынау халықты жылумен қамтамасыз ету үшін ақша жетпейді дейді. Сөйтіп ақшаны оған құяды,
Al жанагы маслихаттын төрагасы, жанагы ТЭЦ-тин бастыгы, башка фирмалар, управляющий компания дейт, акшаны жымкырып турат. Олардын өздөрүндө биринчи 100 компаниялар бар, абнал жасап турат. Мине круговорот дейди. Адамдар айтат, коррупция дейт. Бул коррупция эмес. Бул олардын өмүрү. Минеки. Осын түшүнүздөр. Бул бурунан жоспарланган жанагы Совет Одагынан келе жаткан акшаны жымкыруу. Сондуктан достор, мен бир жанагы саланы кадыр көтөрүп атырмыз, жылуу камтамасыз этүү. Жол салуу болсун, үй салуу болсун, кай болсо да салада дал осындай есуасыздык, баксыздык жанагы кылмыш жасалынып атыр. Бунун түбү астында не тур? Халыктын мынеки сауатсыздыгы. Халык түшүнбөйт. Жеңил желпи жанагы бир мынау лозунгтор, популисттердин сөзүнөн жерет да, анакты маселе ешкім айналыспайды, ешкім көтермейді. Мәселен, көтеріп атқан арналарға назар аудармайды, қызық емес қазақ халыққа. Мынандай тақырып қызық емес, әр кезде мына адам, екі мына адам көреді де, нетпейді, қолын сілтей салады. Қашанда тағы қайталайым, жарты жыл қыс бізде, жарты жыл біз далаға ақшаны шашып отырмыз. Ол жай кетіп отырған жоқ, 70% ақшаны қағып алып тұрып, мынау сұм жүйеде отырған коммунистер, шариковтер қалтасына салып нетіп отыр. Олар ешқандай қиналып отырған жоқ. Даланы жағып жатсыңдар ма, шығын болып жатыр ма, мына жерде жаңағы Максим айтады, қара ереке, мына мусор, оның шаруасы жоқ дейді әкем атын. Ешқандай олардың жаңағы беспіде күймейді, қиналмайды, басын қатырмайды. Олар тек отырады да, ақшаны жымқырып тұрады, миллиардтар. Мақұл, Максим, қосар сөзім болса айтып жүр. Мына ереке қараңыз, мынандай бес сұрақ бар ғой, мына жаңа мына мен қаптап қойдым ғой, қараңыз мына бір келекке адам өтті, жатып алып мінекей, қараңыз. Мынаның бәрін алып тастадым мына, қара. Осыларға да тең салмайды, міне қара. Мына адам келіп жатыр міне, мынаның бәрін мен жауып қойдым міне. Алып тастадым мына, көрдіңіз ғой міне. Осылардың бәрі мына, мына қаңылтырдың бәрі алатын осындай, осындай оңбаған адам міне, оңбаған адам міне, оңбаған. Міне, көрдіңіз ғой, осыларға тең салмайды, полиция бар ғой. Полиция осыған тең салмайды, почему ты жер көтерген? Оңбаған. Откуда знаю, бля, алкоголик мен. Міне, ереке көрдіңіз ғой. Осы қаңғыбастар бар ғой, мынаның бәрін қай жерде өздеріне ыңғайлы мына, мына мынаны ыңғайлы, мынаны алып тастағанда қара, жатырмын осы түнде қуанады ғой мына жерге келіп кеттер. Бұларға полиция ештеңе айтпайды. Максим, Максим, мінекей қарашы, мені тыңдашы Максим, мінекей сен белсендісің, саған мінекей мынау мынау эксперимент жасауға, мындай маңызды жұмыс атқарғанға мыңда бір алғыс. Иә, 2019 жылдан бастап мінекей жаңағы сен дабыл қағып жатсың. Ал енді мен өзім сияқты белсенділерге айтарым, бұл мәселе осындай қай болса да аймақта, қала, аудан, нелерде тұратын жерлерде мында бір мәселе бар. Белсендінің қолымен, әрекетімен шешілмейді. Иә, сондықтан сіздер бір зат түсініңіздер. Бұл мәселенің жаңағы нелері, себептері тереңірек жатыр. Жаңағы билік емес, мына жергілікті полиция емес, басқа емес, система. Анда орыстардан келе жатқан мінекей боқтық, тонау, ұрлау, қорлау, ол большевиктерден келе жатқан система. Ал оны өзгертіп, мына жүйелік мәселе дейді бұны, Максим. Жүйелік мәселені шешу, жүйелі ретінде шешу керек. Иә, сондықтан халық таңдау партияны өзің кір, Максим. Мына елдегі осындай, әр қалада осындай көзі жанып жүрген, аймаққа өзінің жеріне жан ашып жүрген адамдар бар, жетеді. Күш қуаттарыңды, энергияларыңды босқа таратпаңдар. Мінекей Максим қанша қақсап жатыр, 2019 жылдан бастап 5 жылда ештеңе өзгерген жоқ, шешілген жоқ, оны ешкім назарға аударып жатқан жоқ. Сондықтан саяси күш ол халық таңдау партия, бұны жүйелік ретінде біз шешеміз. Сіздер бір әрекет жасаңдар, халық таңдау партияға қатарына кіріңдер, халықты тартыңдар. Біз билікті қолға алып аймақтарда тәртіп орнатамыз. Мінекей ол жаңағы сайлауға тағы қатысты, ол құқықтарды сақтау, қорғау мәселеге қатысты. Мұнда мысалы Максим сияқты жігіт, ол Орал қаланың мәслихатының бір депутаты болу керек. Міне сондай азаматтар, анау қазір талтаңдап мәслихаттың төрағасы бар, жаңағы миллиард миллиард бюджеттің ақшаны қазір саламыз, бітеміз деп бір қимылдамайды. Ол ешқашан да Максим сияқты жаны ашып шырылдап жүрмейді, ешқашан да. Ол беті бұлшытпайды, миллиардтар жымқырып тұрады. Мынау Максим миллион рет көрсетсе де оны көрмейді, естімейді ол. Оған керек жоқ, оны қызықтырмайды. Міне мәселенің жөні жай. Түсінікті. Ереке солай, ешкім ештеңеге жауап бергісі келмейді, бәрі ананы істейді, мынаны істейді. Акиматтарға басым бар ғой, бәрі періште. Міне қарашы, міне проблема да, міне автосервистер бар ғой, мына жерге лақтырады, міне қаншама, міне міне бәрін ақтырады да. Міне осыны айтамын ғой, таза қала деп, таза қала, біз мынаны жинамаймыз дейді.
Bilse kana mananı kütüye bak kütüye mi dedi? A mananı akim bat çift dedi. Mana hafta 8-8 mayın tök kütüye. May, mına may, mına gara may. Mına may, atarak olup may. Kıskası etinde var o da. Başı mına bizim jüyelik akım karalar var o. Müldüm, jumsimit, kametke baratta, şayışet, kopeşetle oturat bitti. A mana dalada ne olaktır olarga? Bəri bir. Korkak bəri, korkak. Polisiyada korkak. Maksim, mına akim bolsun, çınoviktir bolsun. Олар мысалы бичке көбейтіп атыр, не себепті? Ақшан жым құрады. Оларға осы пайдалы. Жаңағы жарылсын, ол жаңағы мынау ремонт жасатады, мысалы жеңіл желпі жасайды да, келесі жылдан кейін тағы да. Сол себептен олар жыл сайын бордюрді ауыстырады, жолды жөндеуге болады да, ақшан жым құрып тұрады. Мынау тестің жаңағы тақырыбына қарағанда, мінекей жылу жаңағы теплосет дейді я, сіздер не түсіндіңіздер? Бордюрлер не себепті бұлар жыл сайын жөндей береді? Неге асфальт таша береді? Неге жаңағы бір паркты жөндедік деп ақшаны жым құрып тұрады? Мәселен шешу, бір рет жөндеп 100 жыл оған жаламайтындай олар ешқашан да оған бармайды. Себебі бұл коррупция, осындай жаңағы ахуал олардың наны чиновниктердің. Мынау біздің жаңағы мен айтамын, саясаткер жоқ деп күлет берді. Ержан, сен екенсің жаңағы саясаткер. А мынау жүрген кімдер? Ол орыстың саясаткерлері, анау коммунистердің Шариковтың саясаткерлері. Түсініңіздер достар. Мінекей, мына менің сөздің түпкі мағынасын ұғуға түсініңіздер. Ұқпасаңыздар, я осылай жем бола бересіздер жаңағы жалған саясаткерлерге, коррупция дейсіздер, басқа дейсіздер, ал мағынасын түсінбесеңіздер, біздің мынау күресіміз мәңгі болады. Мәңгі, ешқандай нәтиже келтірмейді. Мақұл. Максим, рахмет. А, сау болыңыз. Жақсы. Сонымен халықтан да партияға кіресің ба? Мен айтпақшы, Ереке. Ана алдында жайық жыл қуатының қасына барып түздік қой. Сол араны дейтінде тек қана 5-6 жерден орап қойған бетіп, салафанмен ана утилбетін салғанда сосын салафанмен ораған бітті, сосын кетіп қалған болды. Біз материал қойғаннан кейін олар келіп жөндеді дейсің ғой. Иә, жөндегенде сол ана ана жерден бір 2 метр, ана жерден 3 метр, ана жерден 4 метр ораған ойрағанда кетіп қалған болды. Сен былай істейсі, оған репортаж жасай, өзінің кейінде уақыт болғанда келді, айт, міне осындай күн, мінекей осындай күн, мінекей жыл, мен анау біз материал қойдық, олар жөндеді деп көрсет, жай көрсетейік халыққа, ертең не болсын деп ақпарат. Иә, иә. Сен менің ойым түсіндің ба, Максим? Халық таңдау партия қатарына кіресің ба? Жақсы, жақсы, алла болса иә. Түсінбедім. Кім кімді де күресіп жүрген, мына жүйемен күресіп жүрген кім кімді де қолдаймыз? Сен кім? Бір секунд онда тұра қал. Сен кімді көрдің мына жүйемен күресіп жүрген онда? Маған атап берші онда. Мына осы мен ба? Экономика. Міне қара, сен бір саяси күшті көрдің ба мына тақырыптарды? Инженерия, ауыл шаруашылығы, мынау міне саласы, жол салу саласы, мынау жылумен қамтамасыз ету саласын сен бір саясаткерді маған атап көрші, былай есіңде бар ма осы тақырыпты көтерген былай жалпы? Мұхтар Әблязов, екеуіңіз бар, болды. Әблязов дейсің, ол тақырыпты сенмен көтердің ба? Қашан көрдің сен мысалы көтерген бұл тақырыпты нақты? Жалпы экономиканы айтады ғой, экономиканы. Мен экономика ол не, ол басқа тақырып. Мен айтып жатқан мынау сала, бұл мүлде басқа сала. Жіліктеп көрсеттеп, иә нақты мінекей. Сен бір саясаткерге айтпасың ғой, мен бәріне қосыламын дейсің жаңағы. Сен кімге қосыласың, кімді атасайшы енді? Мысалы сізге қосыламын, Мұхтар Әблязов болса оған да қосыламын, Серік Жандаш болса оған да қосыламын, тағы кім бар? Серікжан Бияшын қашан бір саған бір трубаны көрсетті, бір котелді көрсетті, мына мәселесін талқылаған есінде бар ма? Жоқ жоқ, ол основной былай жалпы әйтеуір жүйені жамандайды ғой әйтеуір. Жүйемен мен саған айтайын, 20 миллион халық жүйемен нетеді жаңағы жамандайды. 20 миллион халық, мен саған бір қызықты айтайын. Таза депутат парламентте отырғандар ішінде парламентіне отырып жылап отыр. Былай істеу керек қой, бүйту керек деп иә. Нақты міне бағыт көрсетіп тұрған, нақты қай болса да салада білім танып тұрған, түсінік мінекей, жай жырлау емес, иә қырқынып қыртын әңгіме нақты иә. Достар, енді мен бұл жерде үгіт неше сияқты емес, сіз түсініңіздер. Мінекей бізде мындай белсенділер бірнеше мың, иә нақты мысалы не жасайды десең тайып қалады, сүрініп қалады, сүрініп қалады. Қара, бір минут, бәрімен қосыламын дейді. Бәрімен қосылу деген ол деген бәрімен қосылып мылжыңдап сөйлеп жүре беремін деген сөз. Мінекей қайта мінекей мылжыңдап жүре беремін. Нақты іске алып баратын әрекет қылып баратын бірақ саяси ұйым халық таңдау партия. Менің қатарыма 20 мың адам қосылғанда иә мінекей біз өзгеріс жасатамыз достар. Жаңағы мына көрсетілген мәселелерді біз тек қана көрсетіп емес,
бөлшектеп, жиліктеп көрсетіп, бұл мәселені қалай, неден болған, және қалай шешеміз деп бағдарлама жасаттырмыз. Ондай саяси ұйым біреу ғана, Халық таңдау партиясы. Не айтайын деп едің тағы, Максим? Да, біздің қаламызда да блогерлер бар мына. Подписчиктер көп, Асқар Шайғұмаров деген, да, Айболат дегендер. Солар осыны көрсетпейді осына, осыны көрсетпейді, иә? Тойда ешкім көрсетпейді мына. Қарамайды, байқамайды. Сен қосылсайшы соларға. Сен мамайға қосыл, сен бияшқа қосыл, жырлап жүріңдер, бір-бірге қосыл. Мақұл, иә, мына бейнені өзің мұқият қарап ал, Максим, иә, сосын ойын түйіндеп шықсаң хабарласасың. Мақұл, қалай болса да, Максим, саған рахмет. Екі, мына жұмысты жасады, біз фиксация жасадық, бұл эксперимент, бұл қалат енді. Иә, бұл деген жаңағы, мінекі, 2022 жылдың 16 ақпан, 24 жылдың 16 ақпан қысты күні, біз осындай көріністі, мінекі, эксперимент жасадық та, халыққа көрсеттік. Осындай есуасыздыққа өзіміз, мінекі, өзімізді саяси болсын, экономикалық, инженер жағынан сауатсыздығының арқасында, біз қатысып жатырмыз. Мінекі, есуасын істін жасап жатырмыз. Сондықтан ойланатын, ақпарат қабылдадыңдар, ойланыңдар, ойын түйіндеп, әрекет жасау керек. Әрекет бұндай жағдайда біреу. Мынау кім Максим 5 жыл қатарынан акиматқа барып жүр, мәслихатқа барып жүр, анжаққа барып жүр, ешқандай нәтиже бермейді. Есік біреу, мінекі, Халық таңдау партия қатарына кіріңдер, атсалысыңдар, қосылыңдар, дауыс беріңдер. Мынау Халық таңдау партияға кіріп, сіздер дауыс бересіңдер өзгеріске. 50 мың адам жиналса, біз бірінші мәселені шешеміз, билікті қолға аламыз да, сосын елде тәртіп орнатамыз. Иә, мынандай есуасыздыққа жол бермейміз. Мынау орыстардың сасық тесттерін, иә, біз бір көп ұзатпай, әрі кетсе 5 жылдың ішінде жоқ болады бұлар. Мынау трубалар 250 км, ТЭЦ, иә, жаңағындай Италияда, Германия, Франция қалай жасалған, сондай жасатып қоямыз. Бір тиын сіздердің далаға шығын болмайды, бір жаңағы чиновник, ТЭЦ-тің жаңағы КСК-ның бір арам тамақтарын асырамайсыңдар. Балконға алып келеді, болды, өзін қостың, ағыттың. Оны жөндейтін адамдар, бұлар қазір мысалы дамыған, аппаратты қойдың 20 жыл, 15 жыл қатарын жұмыс жасайды, жаңағы алып келген фирма Италиядан әкелеміз, гарантия береді, 20 жыл ма өздері отырады, штабтары қоңырау соғасында да келіп не жасап тұрады, тех жаңағы обслуживание дейді. Ешқандай сізге бір адам ұстап керек жоқ. Сантехник, ананы мынаны да. Міне, цивилизацияға жақындайық. Орыстардың технологиясынан, орыстың ықпалынан шығайық қазағым. Мақұл, жақсы, қош сау.